Қарағанды қаласындағы жылы аялдамалар өз атына сай болмай тұр. Мұны соңғы аяздар аңғартты. Тұрғындардан арыз шағымдары көп түскен соң қала басшылығы мән жайды түсіндірді. Аязды күні жылы аялдамалар мәселесі қайтадан өзекті бола бастады. Қала тұрғындары мен қонақтарын аяздан мүлде қорғамайтын жылы аялдамалар туралы шағымдардың саны артқан. Не особо так, я бы сказал. Оно не теплое, этот не работает и стекло разбитое. Қазбек би ауданына қарасты 8 жылы аялдама павильондары орнатылса, оның екеуінде қысқа тұйықталу салдарынан жылыту жүйесі жұмыс істемейді. Мұның өзіндік себептері де бар. Қазбек би атындағы аудан әкімінің орынбасары Дәулет Маханов мереке күндері өткен соң, қаламыздағы жылы аялдамалар толық түрде қалыптарына келтірілетіндігін атап өтті. Әлихан Бөкейхан ауданында мұндай 6 аялдама павильоны болса, оның 3-і биыл жөндеуден өтті. Пришахтинскіде мұндай аялдамалар орнатылмаған. Біз қала тұрғындарынан сұхбат алғанда жерлестеріміз 45-ші орамдағы жылы аялдаманы атап өтті. Өз жұмысын толық атқарып келе жатқан аялдамалардың бірі осы. Жарылғап Жағыпар, Мейіржан Жұмамұратов, Наталья Зайцева, 5-ші арна.